Жақында Ауғанстандағы халықаралық базадан бітімгерлік континенттің әскерилерінің алғыс айту күнін тойлау барысында уланғаны туралы хабар келді. Мерекелік дастарханның басты тағамы бұл мейрамның дәстүрлісі күркетауық еті болатын. Санитарлық бақылау қызметі ең алдымен ас бөлменің тазалығын тексерді. Сынақ нәтижесінің құрал-жабдықтардың тиісті тазалық деңгейіне сай екенін көрсеткенде ғана мамандар құс етінің сапалылығына күмән келтіріп, өнімді тексеруге бел буды. Армысыздар, эфирде абайлаңыз импорт бағдарламасы. Соңғы кездері қазақстандықтар күркетауық етін неліктен жиі сатып алатын болған? Ол шынымен бе жас қарамал етінің орнын басалама? Және бұл құс етінің қандай артықшылықтары бар? Алдағы 10 минутта осы жайлы. Нарық жағдаятын толықтай зерттейтін болсақ, күркетауық етін өсіру ісінің ең тиімді жұмыс екенін түсінуге болады. Қырғауыл тектес құс еті соңғы кездері тұтынушылар арасында жоғары сұранысқа ие, ол дәмді, пайдалы, диеталық. Қазіргі таңда күркетауығын өсіру мен республика көлемінде 6-7 шаруашылық айналысады. Оның ішінде оңтүстік Қазақстан облысында, Қостанай облысында, солтүстік Қазақстан облысында, батыс Қазақстан облысында бір-бір шаруашылықтардан бар. Өнеркәсіп негізінде күркетауық етін өндіретін бір ғана кәсіпорын бар. Ол кәсіпорын жылына күркетауық етінің өндірісін жыл санап арттырып келе жатыр. Былтырғы жылдың көрсеткіші бойынша 8000-дай тонна күркетауық етін өндірді. Оның ішінде 3000-ға жуық күркетауық етін сыртқа экспорттады. Сондай-ақ, түйетауық тез өсетін құстарға жатады. Бұл жоғары тиімділікке келіп, шығынды тез өтеп алуға мүмкіндік береді. Елімізге 150 тонна ғана күркетауық еті импортталған. Қазір кезде күркетауық етін өндірумен айналысам деген кәсіпорындар өте көп емес. Айналысқан жағдайда барлық жағдайлар жасалынған, үкімет тарапынан қолдаулар көрсетіледі. Ет өндіруге, тәуліктік балапандар сатып алуға жеңілдетілген субсидия төленеді бәрін. ...2010 жылы қазақстандықтар импорттық күркетауық етін көптеп тұтынды. Осы орайда Шымкент қаласының кәсіпкерлері түйетауық етін өндірістік аумақ бойынша елдің түкір-түкіріне тарата бастады. Ал 6 жылдан кейін, мәселен, биыл қазақстандық күркетауық еті бүкіл ТМД елдеріндегі ең үздік өнім болып танылған. Ал жалпы өндірілетін тауардың тек 5% тұтас ет болып саудаланса, 95% бөлшектеліп босатылады. Бүгінгі күні біздің компаниямызда күнделікті 250 мың мен 300 мыңның арасында құс бордақылануда. Олар күніне 80 тонна құрама жем дайындалып, сол құстарға күнделікті жеткізіліп отырады. Әлемдегі ең қос күркетауық құсын өсірудегі озық технологияның бірі израильдік технология қолданылады. Барлық құстарға мынау жем беру, су беру, оларға қажетті ауа беру, жылу беру барлығы автоматтандырылған жүйеде оны мынау оператор арқылы бақыланып отырады. Бұл күркетауық етін өсірумен айналысатын Қазақстандағы тіпті Орта Азиядағы алғашқы және әзірге жалғыз жоба. Құс кешені 2010 жылы жұмысын бастады. Ал 2 жылдан кейін фабрика толық жобалық қуатына көшіп, екінші өндіріс кезеңін іске қосты. Ағымдағы жылдың соңына дейін мұндағы 10,5 мың тоннадан астам құс еті өндіріліп, Қазақстанның нарықтарына тарайды. Десек те, бұл қуат елдің өнімге деген сұранысын толықтай қамтамасыз етуге жеткіліксіз. Сондықтан 2020 жылға таман жергілікті басшылық өндіріс қуатын тағы да 2 есеге арттыруды көздеп отыр. Кеден аумағындағы мемлекеттердің арасындағы сұраныстың, достастық мемлекеттердің арасындағы сұранысы жоғары болып тұрған себебі бұл біздің өніміміздің сапасының жоғарылығында деп айта аламын. Себебі құсқа қажетті құрама жемді шығару үшін біздің пайдаланатын мынау азықтық жемге таза өзімізде өндірілген бидай, өзімізде өндірілген жүгері дәні, өзімізде өндірілген мынау мақсары майы, соя майы, болмаса мынау пісте майы, осылардың бәрін біз құсқа
қажетті ең құрама жемінің құраушысы ретінде пайдаланамыз. Күркетауық етін таңдай білу керек дейді мамандар. Біріншіден оны қандай күйінде сатып алғыңыз келетінін анықтап алған жөн. Балғын немесе тоңазытылғанын қалайсыз ба? Тұтас немесе бөлшектелген құс еті ме? Сүйексіз не тартылған күйіндегі ет пе? Кез келген супермаркетте олардың кең ассортименті бар. Түйетауықтың тұтас еті семіз, ал төс еті мен аяқтары толық болуы тиіс. Керісі ақшыл, сары реңктері болуы мүмкін. Дақтарсыз және ылғалды болу керек. Өкінішке орай, Қазақстан нарығында балғын тоңазытылмаған күркетауық етін өте сирек кездестіруге болады. Негізінен барлық дүкендерде, супермаркеттерде мұз қатырып саудалайды. Сондай ақ оны көбінесе бөлшектеп сатады. Өнімді таңдағанда міндетті түрде жарамдылық мерзімімен өндірілген күнін қарап алыңыз. Сырты құрғақ болмау керек. Қаптамасы жыртылмаған, тесілмеген болуы тиіс. Егер балғын құс етін таңдап, оны үйге келе салысымен пісіргіңіз келмесе, өнімді полиэтилен пакетке орап, тоңазытқышқа салып қойғаныңыз жөн. Десек те естеріңізде болсын, түйетауық етін ұзақ сақтауға болмайды. Тоңазытылған ет бөлме температурасында еретін болса, оның құрамындағы микробтар тез тарайды. Ал қайта тоңазытатын болсаңыз, оның ішіндегі бактериялар сақталып қалады. Сондықтан түйеқұс етін ұзақ қайнатып, мұқият термоөңдеуден өткізу керек. Солтүстік Дакота университетінің америкалық ғалымдардың зерттеулеріне сәйкес, түйетауық етінің құрамында түрлі кампилобактериялар мен сальмонеллалар көп кездеседі. Бұл бактериялардың 2000-нан астам түрлері бар. Олардың 700-і аса қауіпті. Мәселен, дұрыс пісірілмеген күркетауық етін жеген адамның ас қорыту жүйесі бұзылып, ауруханадан бірақ шығуы мүмкін. Ет құрамындағы кейбір микробтар тіпті антибиотиктермен де күрес алады. Сөйтіп, адам ағзасына қауіп төндіреді. Сальмонеллез ауруы негізінен алиментарлы жолмен беріледі. Құс еті өнімдері, құстың жұмыртқасын, кондитерлік өнімдерді, сүт өнімдерін термиялық өңдеуде дұрыс жүргізілмегенде адам ағзасына түседі. Алғашқыда науқас дене қызының көтерілуіне, әлсіздікке, бас айналуға, қысуға шағымданады. Кейін асқазан ішек жолдарының зақымдалуы, яғни ішінің ауысынуына, ішінің өтуіне шағымданады. Егер Еуропа елдерінде құс етін өсіруге арналған антибиотиктерді қолдануға тыйым салынған болса, Америка Құрама Штаттарында еттің көлемін ұлғайтатын кейбір дәрілік препараттарды пайдалануға рұқсат бар. Ал мұндай өнімдердің адам денсаулығына кері әсер ететіні айтпаса да түсінікті. Күркетауық етінде натрийдің үлесі өте көп. Соның арқасында адам ағзасындағы қан айналым жақсарады. Өнім құрамында калийдің мөлшері де баршылық, ал майлылық деңгейі кальцийдің адам ағзасына сіңуіне көмектеседі. Сондықтан оны буындары ауыратын остеохондроз, остеопорозға шалдыққан адамдарға жеуге кеңес беріледі. В индейке много белка. Күркетауық етінің құрамында ақуыз көп. Оны жеген адам өзін қуатты сезінеді. Мұндай қасиет өзге ет үлгілерінде жоқ. Сондай ақ бұл құс етінің құрамындағы фосфордың үлесі балықтардағыдан да көп кездеседі. Әр қазақстандық жылына орташа есеппен 63 келі ет жейді екен. Оның ішіндегі түйетауық етінің үлесі өте аз. Бұл республикалық ет одағының келтірген статистикалық мәліметі. Есептеулерге сәйкес еліміз бойынша ірі қара мал етіне деген сұраныс басым, ал екінші орында жалпы құс еті. Өзіңіздің ас мәзіріңізге пайдалы әрі тойымды күркетауық етін қосқыңыз келсе, оны таңдауда құс етінің түріне, түсіне назар аударуды ұмытпаңыз. Оның бетінде қауырсындар, көгерген жерлер немесе жаралар болмау керек. Бұл сапаның басты белгісі. Түйетауық етінің майы ақшыл түсті болуы тиіс. Сондай ақ оның ылғалды, қатты, бөтен иістерсіз болуы керектігін де ұмытпағаныңыз жөн. Естеріңізде болсын, пайданы тек сапалы өнім ғана бере алады.